Менің анам Жұмағұлова Қамар 1949 жылы 1 ақпанда Жамбыл облысы Талас ауданы Талапты деген Талас өзенінің жағасындағы кішігірім талдар жайқалған ауылда туылған. Есігін ашқан анамыз ата-анасының тұңғышы болды. Одан кейін Аллаға шүкір бауырлары бар. Менің нағашыларым, Төлеу нағашым, Тілеубек нағашым, Бақыт нағашыларымыз, артынан ерген інілері. Сол інілердің бәрін қазір ортасында күліп ойнап, сол туған ауылында тұрып жатыр. Біздің әкеммен де анамның да туған ауылы бір ауыл екен. Көршінің қызы керемет еді деп, әкем сол көршінің қызы менің анамды жар қылып алып, қосағымен қосақ арып, Аллаға шүкір қазір күнде бақытты баянды ғұмыр кешіп жатыр десем артық айтқаным емес. Мен өмірдегі бақытты жандардың бірімін, өйткені әкем де анам да Аллаға шүкір көз алдымызда зейнетте немерелерінің шөберелерінің қызығын көріп жүріп жатқан жайы бар. Сондықтан да бұл да бізге берген Алланың бір сыйы шығар деп ойлаймын. Анам енді бала кезінен өзінің айтысына қарағанда жаңағы бір үйдің жалғыз қызы болған ғой, қалғандарының бәрі ер азаматтар. Сондықтан да және сол ауылдағы ең былайша айтқанда көрікті сұлу қыздардың бірі болғанға ұқсайды. Аты Қамар болса да ауылдың барлығы Аққамаш Аққамаш деп еркелетті. Өйткені біздің Жұмағұл атамыз бен Қожакүл әжеміздің нағашы атам мен нағашы әжемнің көп жыл армандап жүріп күткен қыз екен ол кісі. Сөйтіп дүниеге келіп сол ауылда қыз бүкіл ағайын болып, дос туысқан ағайын бауырдың барлығы осы Аққамаш Аққамаш деп еркелетіп, сол еркелікке, махаббатқа ата-аналар шомылып өскен жанның бірі деуге болады. Сол ата-анамен берілген тәрбие, ол кісінің бойындағы жұмсақ мінез, көркем мінез, ешкіммен ұрыспайтын, ешкімменен қатты пікірталасқа келмейтін, ішінен бір Алла біледі, оның бәрін бір Алла түзейді деген ниеті, Аллаға шүкір, сол біздердің де бойымыздан қазіргі күнде қанмен келген шығар деп ойлаймын. Мен өзімді сабырлы жандардың бірі деп енді сік көз айтып жатады ғой деп ойлаймын. Сол анамның қанымен келген шығар деп ойлаймын. Анамыз мұғалім болды, ұстаз болды. Ол тек қана бізде тәрбиелеген жоқ, ұстаз ретінде көптеген оқушылар алдынан түлеп ұшты. Сол ұстаздардың жаңағы тәрбиесін көрген өзім біраз қазіргі күнге дейін хабарласып хал жағдайын біліп тұратын өзінің шәкірттері бар. Сол кісілер қай жерде жүрсе де менің анамды мақтап жүреді. Ой, біздің қамашап киіміз, қамырақ киіміз қандай еді. Бізді 0-ші кластан бастап 11-ші класқа дейін бітіртіп, оқытып, соларды түлеп пішіртқан жақсы өзінің бір класы бар еді. Сол класының жігіттері әлі күнге дейін маған кездесіп қалған кезде қамырақ күй қалай, қамаш апай қалай деп жаңа сұрап, бізден сәлем айт деп біраз осындай тілектер білдіріп жатқан кезде, бізді осылай тәрбиелеген апамызға көп-көп рахмет деп айтып жатқан кезде, баласы ретінде мен де бір марқайып қаламын. Бізде енді мектепте жүрген кезде, сол мектепте маған мұғалім болды. Мұғалім болғаннан кейін, мұғалімнің баласы деген аты ол үлкен, ол кезде былайша айтқанда құрмет болатын, ол құрметке лайық болу үшін бізде сол мектепте жақсы оқуға тырыстық, үлгілі бала болуға тырыстық, сол мамамызға мектепте жүріп кір келтірмеуге тырыстық. Аллаға шүкір осының бәрі сол кісілердің берген бізге тәрбиесі деп білемін. Әуелі Аллаға, сосын мені өмірге әкелген анама мың алғысымды білемін. Бізді анамыз әкең келе жатыр деген тәрбиемен өсірді да үйде. Енді әкеміз әрдайым қызметте болды, жұмысқа кетеді. Енді анамыз да жұмыста ғой, бірақ келген ертерек келеді сабақтан. Содан кейін біздерді еркелетеді, ол кісі өте мейірімді болды. Балаға қатты ұрыспайтын десек те болады. Сондықтан да біздің сосын балалығымызды көтере білетін. Ол кісіге бір нәрсені бүлдіріңкіреп қойсақ та, енді бала ғой деп қарайтын болдық та, бірақ соның бәрін әкең келе жатыр деген бір ауыз сөзбенен сол жерде бір мамамыздың еркелеп қаттырақ бір нәрсені төгіп қойсақ, соның бәрін үндемей тұрады.
Бірақ біраздан кейін енді әкеміз келетін уақытта сол бүлдіріп қойған нәрсеміздің бәрін әкелерің келе жатыр деп жай ғана салмақты айтып, сол сөзден біз сол жерде бүлдіріп қойған нәрсемізді тезірек жинап қоюға, жүгіріп барып үйді жинап қоюға, тезірек барып жаңағы анамыздың қасында бір нәрсе тамақ бір нәрсе істеп жатса жаңағы қарындастарым бар, жүгіріп барып көмектесіп сол нәрсенің бәрін қайтадан орнына қойып қоятын едік. Сондықтан да сол анамыздың әкең келе жатыр деген, әкеге деген құрмет жасау керектігін, әке деген ол асқар тау екенін біздердің жүрегімізге құйып өскеннің өзі бір үлкен тәрбие деп білеміз. Енді әкенің орны бөлек, ананың орны бөлек қой. Енді бір кездер болды, анамыз бір апта операцияға түсіп ауруханаға жатып қалды. Өзі кезде бала еді кішкентай. Сол кездегі енді әкеміз қасымызда ғой енді. Сол кездерде бір жұмысқа барады, бірақ ертерек қайтып келеді. Бірақ анамызға деген сол кездегі сағыныш әлі жүрегімде қалып қойыпты да. Қасымдағы жаңағы екі қарындасым бір ағам бар. Енді ағам енді тұңғышымыз ғой. Енді ол онша білдіре қоймайтын шығар, бірақ мен артымдағы екі қарындасыма қарасам, екі қарындасымның жүзінен бір мұң көрініп, мамам қашан келеді, мамам қашан келеді деп енді әкемізге айтуға бата алмайды. Әкеміз өте былай қатал кісі деп айтуға болмайтын шығар, бірақ бізге солай көрінетін ол кезде, енді бала кезімізде. Әкемізге тіпті мамам қашан келеді деп сұрай да алмаппыз сол кезде. Жаңағы бірақ жаңағы қарындастарымыз келіп қасымда тұрады да жаңағы мамам қашан келеді деп, ана Бану деген кіші қарындасым бір, сол әсіресе жылап қалады. Мен барып жаңағы көңілін табуға тырысып, бір аптадан кейін анамыз келген кезде сол кездегі сағынышымыз әлі есімнен кетпейді да. Ол кісіні қалай жақсы көретінімізді бір бала кезде көп біле бермейді екенбіз, қасымыздан ешқашан кетіп көрмеген ғой. Сол бір аптаның өзі бізге деген бір үлкен сол бала кезіміздегі бір сынақтай болып көрінді. Сондықтан да сол анамыздың, ана деген жақсы аттың қаншалықты бізге ыстық екенін сол кезде білдік. Сол кезде білгенде қазір ойлаймын да, сонда анасы жоқ адамдар қазір қалай жүр екен деп былай оймен былай жеткізе де алмайды екенсің. Біз енді әкемізден ондай еркелетіп өсірді деп айта алмаймыз, өйткені жаңа айтып жатырмын ғой, сүрінсем сынай қарап көз жанарың, сен мені ақтамадың, жақтамадың, әрдайым осы қатал мінезіңнен оталып болашаққа аттанамын деген өлең жолдары осы менің әкеме арналған сияқты болады да тұрады. Әкеміз қызмет бабында жүргеннен кейін өте сабырлы, салмақты, көп сөйлемейтін, тек қана қабағымен ұқтыратын. Ол кісінің бізге бір дауыс көтеріп, болмаса бір ұрып, әке деген бала болғаннан кейін ұрып жатады ғой, ондай есімде жоқ, тіпті ұрмаған да екен. Әкеміз де шешеміз де бізге қол көтермепті. Бірақ сол жаңағы өзінің бір көзқарасымен ғана бізді тәрбиеледі десек болады. Мен тіпті бала кезімізде тіпті ойлайтын бізді, осы әкеміз бізді жақсы көре ме екен деген ойда бұна жүрегіңде болатын да. Енді ол замандағы әкелер солай болды ма білмеймін енді. Бірақ ол әкеміздің тәрбиесі бізге сол өзінің ісімен көрсетті десек болады. Жұмыстан келе салысымен әкеміз бірден шай тамағын ішіп болғаннан кейін киімін ауыстырады да, біз енді ауылда жер үйде өстік, киімін ауыстырады да бізді жаңағы екі ұлды қасына ертіп, үйдің маңында шаруалар бітпейді ғой, сол шаруаға ілестіріп алып кетеді. Сол еңбекпен өсірді десек болады. Қасында еріп жүріп кішкентай бала болсақ та. Сосын әкемнің бір жақсы қасиеті, жүрген жерін әкем де анам да бау қылып жүретін. Менің анамның еккен әрбір мысалы жаңағы анау огородтағы помидоры бар, жаңағы қияры бар, қандай өсімдік ексе де жайқалып шыға келеді. Әкем де сол жағынан өте жақсы, барған жерінде талдарақ егеді де жүреді. Жеміс жидек, сондай ағаштарды өте жақсы көретін. Жүрген жерінде біз енді әкеміз қызметте болғаннан кейін ары бері көшіп жүрдік. Сол бірақ көшіп, ертең көшіп кетемін ғой деген әңгіме жоқ. Сол тұрған жерін гүлдендіріп, өсіріп, керемет былайша айтқанда оазис қылып кететін. Біздің жаңа Жамбыл облысында Ақкөл деген ауылда тұрдық. Сол ауылда тұрған кезде біздің ауыл үйіміз Шанхай деген, өзі аты да айтып тұр ғой, бір жаңағы ауылдың Ақкөл аудан орталығы, соның шет жағындағы бір аудан болды десек болады үйлер.
ол үйлер жаңадан салынған етін, ол жерде тек қана Шанхай деген аты жа қазақша Шанхайып тұр дегенге келтіріп айтқан ғой ол кезде, енді мына Шанхайға айтпаған шығар. Бірақ сол Шанхайып тұрған жерді менің әкем, анам былайша айтқанда оазис қылды десек болады. Мен мектеп жақтан келе жатқан кезде бар бір сол жерде бір жаңағы совхоздың үйлері дейді енді, сол үкіметтік салған үйлер ғой. Бір 20 шақты үй қатар-қатар тізіліп тұр. Сол үйдің ортасында бір үйде ғана мындай керемет болып, жап-жасыл болып талдарақтар өсіп тұр да, ол біздің үйіміз еді да. Сол кейін сол қасындағы басқа үйлерді көріп, осы сөкенің еккен талдары қандай керемет, мына жерге біз енді шықпайды екен деп жүрсек, тақыр болғаннан кейін біздің ауылда су жағы өте тапшы еді. Сол шықпайды деп жүрсек, мына сөкенің өсіріп отыр ғой мен деп басқаларға үлгі болып, олар да сондай талай еге бастады сол кездерде. Әлесінде жаңағы әкемізбен бірге құдық қаздық. Жаңағы су тапшы деп жатырмыз ғой. Біздің ауылда жаңағы ішетін су тапшы еді. Водовозбен таситын, су таситын водовоз болатын. Сонымен тасып ішетін суды сонымен тасып ішетінбіз, ал су қаратын су жоқ болатын. Сондықтан да шығар жаңағы. Бірақ енді су қаратын су жоқ деп қарап отыруға болмайды. Әкеміз кірісіп кетіп сол жерін жаңағы үйдің алдынан өз қолымен құдық қазған. Құдық өте терең болатын. Терең жерден су шықты. Ол су қатты тәтті болмаса да, енді жаңағы қасындағы жаңағы агород суғарғанға, бау-бақшаға суғарғанға жетіп артылды. Соны көріп, қасымыздағы жаңағы көршілердің бәрі жайлап-жайлап неге бастады десек болады. Ол жерден кейін көшіп кеттік. Келесі барған үйімізге де тура сондай жағдай жасап, ол жерді де гүлдендірді. Қазір де Аллаға шүкір тұрып жатқан жаңағы қара шаңырақта ағам мен жеңгем бар. Сол әкешем қолдарында. Ол жерде де Аллаға шүкір, анам әлі енді 49 болса, енді 1-2 жылда 70 келеді, ол әлі тың, агородтың қолы босамайды. Немерелерім үшін деп әйтеуір тыпырлап, мен қолдар атты үйреніп қалған, сол екпесе отыра алмайды. Әкеміз Жүнісіп Сейін 1946 жылы 7 тамызда дүниеге келген екен. Бірісін айта кетейін, ол кезде бізде сәл есейіп қалғанбыз. Әкем партия комитетінің хатшысы бір совхоздың. Сол кездерде байқаймыз ғой, ана жаңағы жүрген жерінде талдарақ, басқа жеміс жидектер егіп жүреді. Біз сол ауылға көшіп барған кезде жаңағы біздің үйіміздің қасының бәрінде қараталай келген екен. Тек жаңағыдай алма, жүзім ештеңе егілмеген, тек қараталдар еккен. Сол қараталдарды жұлып, орнына алматал, өрік, тағы да басқа алмұрт болсын, сондай-сондай талдар егеміз деп шештік. Жаңағы үйде отырған кезде әкем айтты, солай қылайық деп. Енді мына талдарды, қараталдарды орнындағы жұлу керек болды. Ол талдар біраз жылдан бері тұрған талдар ғой енді, тамырын тереңге жайып жіберген. Сол кезде айтамын да, әкем мысалы бір сол совхоздың бастығы былайша айтқанда. Бірақ сол үкіметтің дүниесінен ешқандай жаңағы үкіметке адал қызмет істеген кісілер ғой. Мысалы бір тракторды, сол совхоздың тракторын шақырып алып, ана талдарды жұлдырып-жұлдырып алтырып тыссы болады. Жоқ, әкем үйткен жоқ. Ол үкіметтің дүниесіне тиісуге болмайды. Біз партияның адамымыз деген сияқты. Қали ағаң екеуі мына күректі алыңдар да, күнде бір талдан шығып тұрмын. Ол бір талды жұлу үшін тамыр тереңге кеткен тамырының бәрін алу керек, бір күн уақытын кетеді. Сөйтіп сол жердегі бір 15 шақты талды біз қали екеуміз қолмен қаздық ау деймін сол кезде. Ал сол 15 шақты талды жаңағы бір трактормен бір күнде сүріп тастасаң, ол ештеңе де болмайды ғой мысалы. Бірақ оның бәрі сол еңбек екенін, адал өмір сүру керек екенін әкеміз осылай өзінің істерімен былайша айтқанда біздерге көрсетті десек болады. Ол кісілер сөйтіп қазір ауылда еңбек демалысында сол ауылдың қариясы болып, ағажасы болып, бақытты баянды ғұмыр кешіп жатыр. Ол кісілердің махаббатын көптеген жандарға берсін деймін. Екеуінің арасындағы құрмет, бір біріне деген ықылас, бір-бірін көздерімен ғана оғатыны барлығы қазіргі жастарға жетпейтін сияқты.